Армысыздар, бұл қаржылық, құқықтық және цифрлық сауатты арттыруға арналған білген абзал бағдарламасы. Қазіргіде ақпарат дәуірінде заман ағымынан қалмай бәрін білген дұрыс. Біз түсінікті жатық тілде түсіндіреміз, талдаймыз, пайдалы кеңес береміз. Биржа жайында не білеміз? Одан хабар жоқ адамның бірден қомақты табыс табуы мүмкін бе? Биржаның қандай түрлері болады? Қай биржаға қаржы салған тиімді? Бүгін осы тақырып жайында айтамыз. Биржа таңсық сөз емес, көпшілігі мұның не екенін біледі. Қысқаша айтсақ, бағалы қағаздар сатылатын және сатып алатын нарық. Экономикаға ұзақ мерзімді инвестиция салу, мемлекеттік бағдарламаларға қаражат тарту, компаниялардың акцияларын, облигацияларын, мемлекеттік облигацияларды сату және сатып алу сынды аса ауқымды шаралардың бәрі осы жерде жүргізіледі. Сонымен қатар биржада айналымға түсетін бағалы қағаздардың бағамы белгіленеді. Бұл бағам түсетін табыспен несие пайызының деңгейімен айқындалады. Жалпы алғанда биржалар орындайтын жұмысы мен көрсетілетін қызмет және ұсынылатын тауарлар түрлеріне байланысты қор биржасы, тауар биржасы, валюталық биржа және еңбек биржасы болып жіктеледі. Қор биржасында құнды қағаздар, облигациялар сатылса, тауар биржасында астық, мақта, металл сынды өнімдер саудаға шығарылады. Олардың құны әлемдік тауар биржаларында қалыптасқан баға арқылы анықталады. Валюта биржасы арқылы табыс табуды ұйғарғандар бар. Олардың көбіне белгілі бір мемлекеттің төл ақшасын негізге ала отырып, валюта бағамы құбылған сайын сауда-саттық жүргізіп отырады. Мұндай мамандар валюта нарығын егжей-тегжейлі зерттеп, тіпті алдағы күндерге болжам жасай алатын деңгейге жеткен. Ал еңбек биржасы жұмыс күшін жалдау кезінде кәсіпкерлер мен қызметкерлер арасында делдалдық жасайтын мемлекеттік мекеме. Қай салада маман тапшы, қай мамандарға сұраныс жоғары екенін осы еңбек биржасында анықтауға болады. Жеке азаматтар өз еркімен қор биржасына сауда жүргізу мүмкіншілігі жоқ, сондықтан биржаның сайтына шығыңыздар, лицензия алған брокерлердің саны бар, сол биржада сауда-саттық сол брокерлер арқылы іске қосылады. Біздің елде негізінен қор биржасы қарқынды дамып келеді. Сондықтан биржаның осы түріне басымдық беруді ұйғардық. Құнды қағаздар сатылатын нарықта мынандай үш қатысушы болады. Біріншісі эмитент. Бұлар құнды қағаз шығарып, соларды сатумен айналысатын компаниялар. Екіншісі инвестор, яғни осы құнды қағаздарды сатып алушы тарап. Ал үшіншісі кәсіби қатысушылар. Бұл қызметі биржамен ресми байланысты адамдар мен компаниялар. Яғни инвесторлар атынан келісім жасайтын брокерлер, банктер, дилерлер мен басқарушы компаниялар. Қор нарығы көзілеспес жылдамдықпен жұмыс істейді. Бір секундта мыңдаған келісім жасалып жатады. Ал ол акциялардың бағасын өзгертеді. Келісімнен түсетін максимум пайданы есептеу үшін кәсіби қатысушылар анализ жасайды. Онда котировка, индекс, нарық өтімділігі сынды көрсеткіштер есепке алынады. Қор биржасына анализ жасаудың екі түрі болады. Алғашқысы техникалық, екіншісі іргелі. Техникалық сараптама құнды қағаздар бағасының бұрын қалай өзгерген есепке ала отырып, сатып алуға не сатуға ең қолайлы кезде есептеу үшін қолданылады. Ал іргелі анализде жер жаһандағы ахуал аса маңызды. Өйткені қор нарығына сол мемлекетте болып жатқан саяси оқиғалар экономикалық жағдай тікелей әсер етеді. Сондықтан мамандар акциялары нарыққа шығарылған компаниялар қай мемлекетте орналасса, сол елдегі ахуалды үздіксіз бақылап отырады. Қор нарығы дамыды деп айтуға келмейді. Оған бірнеше себеп бар. Ол ең біріншіден енді азаматтарымыздың қатысуы шектеліп тұр. Екіншіден бізде қаржы сауаттық әрине әзір төмен. Үшіншіден бізде инвестор болып тұрған биржада көбі компаниялардың өздері биржаға қаржы табуды қолдамайды. Әлемде алғашқы биржалар 15-16 ғасырларда пайда болған. Қазіргі кезде әлемде 250-ге жуық ірі биржа бар. Оның ішінде ең ірілері ақштағы Nasdaq, Нью-Йорк, Лондон, Франкфурт, Гонконг, Сингапур биржалары. Алғашқы екеуінде әлемдегі акциялардың 42,4% орналастырылған. Әлемде саудаға түсіп жатқан акциялардың тең жартысы осы биржаларда сатылады. Қазақстанның ірі компаниялары да өз акцияларын осы биржаларға орналастырады. Жалпы әлемдегі биржаларда 650 мыңнан астам компаниялардың құнды қағаздары сатылады. Біз айтқан осы мәліметтер кәдеге жарайды деп сенеміз. Бүгінге осы қаржылай құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине бұл үшін бәрін білген абзал. Аман болайық, 24 кезеттелі арнасында кездескенше.